қайырлы күн, қайырлы кеш, қайырлы таң. Қай уақытта айтсам да, құрметті оқырмандар, қай уақытта көріп жатқандарыңызды білмеймін. Бірақ бүгін бізде подкаст, бүгін бізде қонақта, соны Өскемен қаласынан келген Абай атындағы нөмір 33-ші орта мектептің ұстазы, аяулы ана Кереметжан Пәтхан қызы Гүлшуақ ханым. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Енді жалпы бұл кісі Өскемен қаласынан келіп жатыр. Біз өзіміз Тараз қаласында орналасқанбыз. Енді жалпы қалай жеттіңіз, қалай келдіңіз? Жалпы бүгін көңіл күйіңіз қалай жалпы? Жақсы, ешқандай жолда қиналып шаршаған жоқпын. Өте керемет. Шаршаған жоқсыз ба? Шаршаған жоқпын. Сіздердің осындай жақсы көңіл күймен ыстық ықыласпен қарсы алып жатқандарыңызға көптен көп рахмет. Негізі ұстаздар өте андай, қалай айтсам болады, жұмысқа бейім, бірақ камераға келген кезде қатты ашыла алмайды, ол да бір рас. Бірақ өзіңізді шынайы түрде максимально өзіңізді еркін ұстаңыз. Жалпы өзіңізді енді біздің оқырмандарға, біздің осындағы білім алушылар, бренд онлайн компаниясының білім алушыларына бір өзіңізді таныстырып өтсеңіз. Жалпы бұл кісіні қателеспесем 16 жыл ұстаз болып еңбек еткен. Енді сіздің қолыңыздан талай шәкірттер де шыққан, оны да білеміз. Жалпы сол жөнінде ұстаздыққа қалай келдіңіз? Сол жөнінде бір ауыз таныстырып өтсеңіз өзіңізді. Менің есімім Пәтхан қызы Гүлшуақ. Өскемен қаласы Абай атындағы нөмір 33-ші орта мектебінің бастауыш сынып мұғалімімін. Енді сіздерге келуімнің басты себебі сіздердің орталықтарыңыздан қосымша курс алып, педагогтарға арналған тесттен 50-де 50 балл жинап, сіздердің миллион ұтыстарыңыздың иегері болып отырмын. Сол себептен бүгін сіздердің алдарыңызда қонақта отырмын. Миллион болмаса кемеймін дейсіз ғой. Енді әрбір нәрсенің бір себебі бар ғой, сол миллион себепкерде болған шығар мүмкін. Мүмкін жаңа бір не күтіп тұрған шығар алдымда. Енді жалпы бағана айттым ғой, 16 жыл бойы сіз ұстаз болып еңбек еттіңіз. Жалпы осы ұстаздықта қалай келдіңіз ұстаздыққа? Жалпы міне осында ұстаздардың, енді сіз бастауыш білім беру, яғни бастауыш сыныптарға сабақ бересіз. Сол жөнінде айтып өтсеңіз, камераның алдында, яғни біздің басшылықтар мүмкін көріп жатса, құлақтарына алтын сырға деп айтып қойық. Мүмкін сол жұмыста бір қиыншылықтар болса, қысылмай айта берсеңіз болады. Енді ұстаздыққа қалай келдіңіз деп айтып жатсыз ғой. Жалпы өзім студент болған кезде осы ұстаздық мамандықты талдағам. Енді содан сол бойынша жұмыс істеп келем. 16 жыл деп айтым. Әсіресе бастауыш сыныптар мен ұсақ сыныптарды білесіз. Қиыншылығы да, қызығы да мол, өте бір жапалы да, енді бір кереметтей кәсіп десем болады. Бұның енді қиыншылығы ұсақ баламен жұмыс істеу өте қиын, оны білесіз. Қызығы ешқандай кіршіксіз, риясыз тазалық, шындық бұл жерде. Бізде одан кейін енді өзім жұмысымды жақсы көрем, балалардан өзім күш аламын, өз мамандығымды жақсы көремін. Енді дегенмен де бір жұмыста бір қиыншылықтар болатын шығар. Енді сіз қазір білім беріп жатсыз ғой, балаларға беріп жатсыз, ата-аналармен жұмыс жасайсыз. Бір сонда да бір өзіңіздің бір, қалай айтсам болады, бір өзгеріс енгізгіңіз келе ма? Өзгеріс енгізгіңіз келе ма? Енді қиындығы деп айтса, әрқандай бір істің қиындығы бар ғой, мысалы. Білім саласында болсын, басқа саласында болсын, қай салада болса да, қиындықсыз ешбір оңай нәрсе жоқ, мысалы. Оңайлықтан оңай ештеңе келмейді ғой қолымызға. Ол үшін көп күш керек, еңбек керек. Еңбек етсең ерінбей, сол өзіңнің нәтижеңе, көздеген мақсатыңа жетуге болады. Енді қиындықтары көп қой, енді қайсы бірін айтамыз. Жоқ, енді біреусін айтып көріңіз да, міне осындай қиындық бар. Біз осы қиындықта көп кездесеміз. Сәт түссе, осы зат болмаса деп айтыңыз. Енді ұялмаңыз, қысылмаңыз. Бұл жерде сіз өз бар шындығыңызды айтсаңыз болады. Барлық ойыңызды максималды түрде айтсаңыз болады. Ұсақ сыныптармен жұмыс істеу барысында біз баламен ғана жұмыс істемейміз. Жалпы ата-анамен де жұмыс істейміз. Қазіргі кезде балаларды, ата-аналарды білесіздер,
енді бір үйде бір әлпештеп отырған бала, қазір ата-ананың да баланың да көңілін табу өте қиын. Сондықтан біз мұғалім болумен қатар ана жерде психолог та боламыз, ана да боламыз, ол жерде сақсынып болғанмен жан-жақты. Осындай кездерде мұғалімнің күтетіні не? Ата-анадан қолдау. Ең бірінші күтетіні ата-анадан қолдау. Енді сол кезде ата-аналар тарапынан, әсіресе жас ата-аналар тарапынан ұстаздарға қолдау болса, нұр үстіне нұр болар еді. Иә, ата-аналар әрине бұнандай сөз бар ғой, дарынсыз бала жоқ. Әрбір бала дарынды. Тек қана сол баланың, яғни білімін дұрыс подход жасасаңыз, ол баладан жақсы нәтиже көрсетуге болады. Яғни сіздер бастауыш білім беруде сіздер не только баламен, сіздер ата-аналармен де жұмыс жасайсыз, бағана айтқаныңыз рас. Енді былай ғой, мектеп жөнінде енді кішігірім тоқталдық. Сіз енді тест тапсырдыңыз, тест тапсырғаннан кейін 50-де 50 алдыңыз. Сосын сізге хабарласты ғой біздің компаниядан миллион ұтты деп. Сол кезде қандай сезімде болдыңыз, үйдегілер қандай сезімде болды? Жалпы айтпақшы, өзіңіздің отбасыңыз жөнінде бір таныстырып өтсеңіз. Отбасым бар, жолдасым бар. Жолдасым аты Айдын, 2 баламыз бар. Бір қыз, бір ұл. Қыз үлкені 9-шы сынып оқиды, ол 5-шы сынып оқиды. Енді осы тест болады деп тестқа дайындалған шынымен ол кісілерге енді рөлге кірді. Менімен бірге тестқа дайындалмаса да дайындалғандай болды. Солардың қолдап қуаттауының көмегінің арқасында енді бәр жақтылы қиыншылықты жеңіп осы тесттен сәтті балл жинадым. Енді айтып отырмын ғой, сіздердің орталықтарыңыздан курс алдым деп. Сол кісілердің жан-жақтылы көмектің арқасында 50-де 50 балл жинадым. Басында өзім де аңырып қалдым, не болып кетті деп. Содан кейін аяғында енді. Сіздерде қателеспесем, результат бірден көрсетеді? Иә, результат бірден көрсетеді, сол тест орындап отырғанда үстінде. Енді сізге тағы да бір сұрақ. Енді көбісінің енді ең қызықты сұрақтардың бірі ғой. Миллионды қайда жаратасыз деген. Миллионер болған қалай екен деп. Миллионды қайда жаратасыз дейсіз бе? Енді жарататын жер көп қой енді. Секрет болмаса дегенім бар. Түкте секреті жоқ енді оның. Қайда жаратасыз дегенде енді. Өзіңіздің енді ойланбадыңыз ғой әлде? Жоқ, ойланғам, құпия болып қалсыншы. Құпия болып қалсын ба? Өзім тұрып, үлкен мақсаттарым бар дейсіз ғой. Иә, мақсат болғанда енді адамның мақсатына жету үшін, бір армандарына жету үшін, мүмкін бір болмашы нәрсе себепші болатын шығар. Мүмкін осы миллион маған Құдайдың берген бір бағыт-бағдары шығар. Енді осы Қазақстанға келгелі 21 жыл болды, 21 жыл өмірімде. Енді өзім осы жақтан оқып білім алдым. Ешқандай да өкінбеймін. Осы грантта оқыдым, қызыл дипломға бітірдім, жұмысым істеп жатырмын, Құдайға шүкір, бәрі жақсы. Ал осындай бір тосын бір нені осы бірінші рет өмірімде, шынын айтсам. Ал сосын бірінші рет болғаннан кейін енді бір адамда болашаққа деген жоспар болады ғой. Соған енді бір құпия қалсын дедім ғой, соған өзімнің жеке мақсаттарым бар. Иә, енді біздің тарапымыздан осы оқырмандарға бір қызық болатын шығар деген ойда болып, сол сұрап жатқан жайымыз бар ғой. Сіз осы бренд онлайн деп жатсыз, бізден продукт алдыңыз. Жалпы осы бренд онлайн продуктысын сіз өз таныстарыңызға ұсынар ма едіңіз? Мен бұны өз таныстарыма ұсынғам да, олар пайдаланған. Біразы пайдаланған. Ол да құпия. Ол да құпия. Ал енді бізде кішігірім рубрика, яғни сіз танысыңызға менің сұрағымды қойып, егер ол танысыңыз дұрыс жауап берсе, біздің компаниямыздың атынан 50% жеңілдік береміз. Яғни біздің продуктымызға. Сіз өзіңіздің бір танысыңызға ұсынсаңыз. Қазір телефон шаласыз, тыңдап алыңыз. Сұрақ мынандай. Хабарласа берейін бе? Хабарласа беріңіз. Жер шар планетамызда қанша ел бар? Алло? Қайша, сәлем, қанғалай? Иә, жақсы. Мен ғой, біз заман есен жетіп алдық тарызға. Қазір мен саған бір сұрақ қоям, сол сұрақтың жауабын айтып жерші. Иә. Не болды? Жер планетамызда қанша ел бар? Мынандай сұрақ екен, жер планетамызда қанша ел бар деген.
Білмей тұрмын да жауап. Планетамызда Иә, жер шарында ғой, енді планетада қанша ел бар? қанша ел бар? Иә, Қанша мемлекет бар? қанша мемлекет бар, ел бар? Ойбай. Қазір енді айтып жібер маған, иә? Сразу ма? Енді бірден сұрап отырмын ғой мен. Керек болып тұр да, мен Таразда тұрған білесің ғой бүгін. Білем ғой, мен машинада отырмын да, мен машинада келе жатырмын еще жолда. Енді бір жерге тоқтап тез айтып жіберші. Қазір, иә? Қазір. WhatsApp қайттан соғайын, иә? Жоқ. Жоқ, қайтадан соқпа, телефонды жаппа. Сен қазір бір жерге тоқтап ал. Бірінші байқаш өз жолдан. Сосын кейін маған айтып жібер, иә? Телефон жаппа бірақтан. Тоқтап ал, асықпай тоқтап ал. Google'дан қарабаңыз дейміз. Ол кісі Google деді отқан жарайды. Бір 10 секунд берейік. 10 секунд. Қайша? Бір. Ой, бұл білмесең не болады екен ал? Жоқ, ештеңке болмайды, айтып жүрші. 5. 100 6. жер шарында қанша мемлекет бар деп? Иә, мемлекет бар. Қанша мемлекет бар? Ойбай, 150 бірдеңе шығар енді. Нақты білмеймін, мынандай деп точно. Рахмет. 195 мемлекет бар екен. Ау? Аха, соны біліп жүрсін, айтып қойыңыз. 195 ел бар екен дейді. Все, рахмет, кейін хабарласамыз. Аха, жақсы, ал. Бопты, жарайды. Енді бұл қандай танысыңыз сіздің? Бұл менің құдашым, мектепте мұғалім. Енді бұл кісіге биылмақ. Математик қой. Математик па? Иә, математик болғандықтан ол енді. Онда бұл кісі математик болғанда математикадан бір сұрақ қоятын едім ғой. Бұл кісіге екінші мүмкіндік береміз ба? Беріңіз. Аха, былай детейік. Келесі жылы мен бұл кісіге неге звондап отырмын? Бұл кісі келесі жылы тоже тест тапсырады. Сондықтан, сұрақ мынандай. Пи күні қашан? Пи күні қашан, иә? Математиктер білу керек. Қайша? Алло? Ау? Келесі сұрақты айтшы. Пи күні қашан? Пи күні қашан дейді. Немене күні? Пи күні. Мен дегенің географ емес бұл. Географ емес бұл, математика. Математикадан сұрақ. Пи ғой, Аха, пи. математикадан сұрақ. Математиканың емес қой бұл. Математика. Пи, яғни... Пидің мәні ма? Күні. Пидің күні бар екен. Пидің күні бар екен дейді. Сол күні қашан дейді. Ойбай, сол пидің 3,14 не алған пи күні ма? Иә, 3,14 пәйір дейміз ғой, соның күні қашан. Даталарды білмейміз ғой, біз оның мәнін білеміз просто болды. Жақсы, рахмет. 14 наурыз деңізші. 14 наурыз дейді, қайша тесттің ішінде бар екен болашақта. Алдымыздағы ма? Иә. Білмеймін оның датасын вообще білмейді. Жаттап аласың, мен есімде қалады. 14 наурыз, давай, алдыда келе жатыр. Ал, енді бір кісіге бұйыратын шығар, тарихшы кісі бар ма? Бар. Телефон берші, арғын бар, тарихшы. Арғынға соғайын. Арғын деген. Анау кісі қобалжып қалды ғой деймін. Сет жоқ та, ол ойланып қалды да. Қобалжып қалды ғой, бірден су түскендей болып отыр ғой. Тарихтың сұрағын айта беріңізші, ашылған. Сұрақ былай, 1938 жылы қиыр шығыстан Қазақстанға көшіріліп әкелінген қандай ұлт? Арғын, сәлем. Қалай? Жақсы. Арғын, қазір сен сөйлесе алатын жердесің бе? Яке беріңіз. Арғын, мен саған бір сұрақ қояйыншы қазір. Бір жерде отыр едім, маған жауабын айтып жерші. Жарайды. 1938 жылы 1938 жылы қиыр шығыстан Қазақстанға көшіріліп алып келген ұлт. Көшіріліп алып келген ұлт дейді. Қандай ұлт? Қандай ұлт дейді. 1938 жылы. Кәрістер 1938 жылы. Кім? Кәрістер бар ма екен? Кәрістер ме? Дұрыс. Аха, дұрыс. Айтасаңыз, бұл кісіге, яғни біздің компаниямыздың атынан скидкамыз бар деп айтасың. Арғын, Арғын, сен тест тапсырасың ғой, иә? Қашан тапсырасың? Білмеймін.
Егер тест тапсырып саған дайындық керек болып жатса, саған Бранд онлайн оқу орталығынан 50% жеңілдік дейді. Осы сұраққа жауап бергенің үшін. Жарайды. Бұйыртса біздің менеджерлер хабарласады. Енді сіз көп балалармен көп жұмыс жасайсыз ғой. Сыныбыңызда жалпы көп балалармен жұмыс жасаған кезде қабілетті, қабілетсіз деп бөлесіз бе? Және де сіз мені айтып жатыр ғой, 16 жыл болды мектепте мұғалім болып істеп келе жатқаныңызға. Осындай жас мамандар, жас мұғалімдерге бір балалармен жұмыс істеудің бір лайфхагын айтсаңыз болады. Мен енді алдыма келген баланы білмеймін. Себебі біз бастауыш сынып мұғалім болғандықтан, ол менің алдыма келген бала тап-таза парақ деген сөз. Мен қалай келді баланы солай қабылдауым керек, және солай дамытуым керек. Ол менің жеке педагогикалық шеберлігім. Оны бөле алмаймын. Дарынды балалар бар? Иә. Кішкене көмек қажет ететін балалар бар, оны өзім жұмыс істеу техникам бар. Дарындыны дамытуға тырысам, жетпей жатқан жер жеткізуге тырысам. Бұл менің ұстаздық міндетім әмбе. Иә, енді жастарға, бір жас мамандарға айтатын лебізіңіз бар ма? Енді осы педагогика саласының әсіресе мұғалім, әсіресе бастауыш сынып мұғалімдігін таңдап келген жас ұстаздарға, жас мамандарға ең бірінші балаларды жақсы көріңіздер деймін. Сіздің кәсіптеріңізді жақсы көріңіздер. Баланы жақсы көрген, кәсіпті жақсы көрген адамнан міндетті түрде нәтиже шығады. Одан еңбектену керек. Сосын айтпақшы, сіздер карантин кезінде жұмыс қалай болды сіздерде? Карантин кезінде біз онлайн жұмыс істедік. Неше түрлі платформалар бар ғой, соларды пайдаландық. Негізі осы рас па? Бастауыш мұғалімдердің сол кезде айлықтары көп болды дейді, негізі рас па сол? Жоқ, өзіміздің сағатымыз, сол жұмысымыз. Мен бір кісілерден, енді мектепте жұмыс істейтін кісілер айтады, бастауыштың берген мұғалімдер айлықтары көп болды карантин кезінде деп. Значит, мүмкін, бірақ сіздерде ондай нәрсе болған жоқ қой? Жоқ, біз онлайн отырдық, өз сыныптарымызбен, кәдімгі өз сағаттарымызбен бағдарлама бойынша жұмыс жасадық. Онлайн қалай екен жұмыс жасаған? Енді ұсақ сыныптар үшін қиын. Өйткені қазіргі кезде бала біріншіден телефонда тез шаршайды, екіншіден ұсақ сыныптың баласы қасында ата-ана отырмаса, ол телефонның көгілдір экранның ар жағында мен білмеймін ғой, оны не істеп отыр. Ойнап кету мүмкін. Сондай. Одан кейін олардың неге кіруі де қиын телефонға. Енді кішкентай бала үлкен адам сияқты емес дейсіз ғой. Қайда оқыдыңыз? Қалай болды? Мектепке қалай кірдіңіз? Мен Қытай Халық Республикасының Алтай аймағында туғам, сонда дүниеге келгем. 2003 жылы мектепті бітіргеннен кейін Қазақстанға келіп, Шығыс Қазақстан облысы Сәрсен Аманжолов атындағы университетке дайындық курсына келдім. 2004-тен 2008 жыл аралығында осы бастауыш оқыту әдістемесі және педагогикасы бойынша білім алып, қызыл дипломмен аяқтадым. Содан еңбек жолымды сол жылдың қыркүйек айында Ұлан ауданы Асыбұлақ ауылында бастадым, сол ауылдың мектебінде. Ол жерде 3 жыл жұмыс істеп, одан кейін осы қазіргі істеп жатқан мектебіме ауысып келдім. Содан бері сол жерде жұмыс істеймін. Таңдауым осы жаққа келгеннен кейін осы жақта қалуға тура келді, қалдым. Яғни бренд онлайн жалпы осы компаниясы қалай жұмыс жасайды екен? Яғни сіздің кураторыңыз бар, сол кураторыңыз қалай жұмыс жасайды? Яғни сізге бағыттар берді, яғни міне осындай сұрақтар келуі мүмкін деп, сол сұрақтармен дайындалды. Сол сұрақтар расымен келді ма, сол жөнінде айтып кетсеңіз. Енді осы онлайн оқу орталығына мен сіздерден курс алдым ғой. Соның ішінде маған енді өзім математикадан көп қорқан жоқпын. Әдебиет мен үшін кішкене қиындау болады, себебі біз енді көркем әдебиет жағынан мектеп кезінде болмайды ғой. Сондықтан маған Арай Кәрібекқызының түсірген видео сабақтары сол көп көмек болды. Содан менің жеке кураторым Данагүл ханым болды. Ол кісі өз кез келген уақытта байланысқа шығып отырды, қандай сұрақ мазалайды, мен ол кісіден ешқандай қорғанған да жоқпын, сұрай бердім, ол кісі кез келген уақытта жауап беріп отырды. Енді жалпы дайындықтың аты дайындық қой. Дайындалған сұрақтарым келді. Тамаша, керемет. Ал енді видеомыздың соңына да келіп жеттік. Осы ұстаздарға бір ұсынысыңыз болса, тілегіңіз болса, жалпы компанияға да, ұстаздарға да, құрметті ұжымдастарыңызға да
Айтпақшы, қай сыныптың несіз? 4-ші сынып. Төрт қандай? 4-ші А сынып. 4А. 4Аға сәлем деп қойыңыз. Сәлем жолдап қойсаңыз болады. Міне бағанағы өзіңіздің ұсынысыңызды, болмаса тілегіңізді айтып қойсаңыз болады камераға. Жалпы мен сіздердің ұжымдарыңызға біріншіден алғысым шексіз. Сіздерге әрдайым шығармашылық табыс, мықты денсаулық, сіздерге шығармашылық табыс, мықты денсаулық, істеріңізге сәттілік тілеймін. Енді өзім сияқты педагогтарға әркімнің өз талдауы өзінде ғой. Енді осындай жақсы орталық бар. Егер тестқа дайындалуда қиналып жатсаңыздар, сіздерге әрдайым көмекте, көмекші, ойлаған, қиналған сұрақтарыңыз болса, білсем, көрсем деген сондай бір недеріңіз болса, осы орталықтан хабарласып осы орталыққа кеңес алуға болады, және осымен дайындалуға болады деп айтпақшы. Содан бұл кісілер ылғи да сыйлықтар ойнатып отырады, келесі миллионды ұтып алуларыңыз. Иә, ол да бар. Ал бізбен болған Пәтхан қызы Гүлшуақ ханым, сізге өмірлік сәттілік, әрқашан істеген ісіңіз алға баса берсін. Бізге келіп, бізді қуантқаныңызға үлкен рахмет. Әрқашанда сіздермен бірге бренд онлайнмен бірге болыңыздар. Қош, сау болыңыздар.